Өңірде әртүрлі қалдықтарды қабылдап, оны сұрыптап, өңдеуге жіберетін бұл әлеуметтік бағдарлама 3 жылдан бері жұмыс істейді. Жобаның негізін қалаушы Мейірбек Қуаныштың сөзінше, мұндағы басты мақсат қоршаған ортаны таза ұстау. Бастамасында біздер айына 14 тонна, 13 тонна картон жинайтынбыз. Қазір бір аптада 20-30 тонна картон жинаймыз. Мысалы үшін 3 жылдың ішінде жеткен жетістіктеріміз сол деп айтуға болады. Осы студенттер мен оқушылардың арасында зеленая школа деген бағдарламаны енгізген болатынбыз. Және осы зеленая школа бағдарламасының арқасында 2022 жылы жазда біздер 400-дің үстінде оқушыны субботникке белсенді тартқан болатынбыз. Мейірбек Қуаныш бұл жобаны өңірді таза ұстап қана қоймай, онсыз да экологиясы тұралып тұрған батыс аймақтың табиғатын қорғау керектігін тұрғындарға түсіндіру мақсатында бастаған. Сол себепті халық арасында тазалық мәдениетін қалыптастырып, санасын соған бейімдеу үшін жұмыстар жүргізіп жатырмыз, дейді ол. Бізде қазір экодамудың артынан зелено офис деген бағдарлама бар, яғни мекемелер өздеріне және де өзінің қызметкерлеріне мына қалдықтарды қалай сұрыптауға болады, қандай қалдықтар қайта өңделеді және қай жаққа апарып тапсыруға болатыны жағында презентация өткіземіз және де экобоксарды қоямыз және алдағы уақытта соларды обслуживание жасаймыз. Мақсатымыз осы культураны өзіміздің елімізге енгізу. Айта кетейік, сұрапталған қалдықтар Алматы, Шымкент қаласына жіберіледі. Әрі қарай бірнеше өңдеуден өтіп, кілем, киім, ыдыс және жіп сияқты тағы да басқа дүниелер жасалады. Лаура Кесметова, Ақмарал Бесембаева, жаңалық қызметі.